Жапония парламентінің төменгі палатасы таратылды. Мерзімнен бұрын сайлау 1994-де өтеді. Мұндай шешімді осан бірнеше сағат бұрын премьер-министр Синдзо Абэ қабылдады. Осылайша үкімет басшысы өзінің қаржылық және экономикалық саясатын әрі қарай жүзеге асыруға жаңа мандат алғысы келеді. Айта кетсек, Абэ 1990-да тұтынушылық салықты көтеремін деп ел экономикасын құлдыратып алды. Жапондықтардың көпшілігі өндірістің дамуындағы қиындықтарды заңды деп есептеп, премьердің сол үшін парламентті мерзімнен бұрын таратқанын түсіне алмай отыр. Жалпы алғанда бұл шешімді толық түсінбедім. Не үшін екен, соны білгім келеді. Баяғыда премьер-министр Кайдзуми почта саласын жекешелендіремін деп парламентті таратты. Сондықтан ол кезде азаматтар неліктен бұлай болды деп бір-біріне сұрақ қойған жоқ еді.